Қуыршақ театры 32-ші маусымын аяқтады. Өнер ұжымы маусым жабарын Әлібек Файзуллаұлының Керқұла атты Кендебай қойылымымен қорытындылады. Балалар үйінің тәрбиеленушілеріне қазақ халқының батырлық жайындағы ертегісін қойып, бүлдіршіндердің көңілін бір селпітті. Сый-сияпат жасады. Тілші әңгімесіне толығырақ. Аз уақытқа демалысқа шығатын өнер ұжымы маусымның соңғы қойылымына ерекше дайындалған. Бұл жолы қызықты ертегіні 11 әртіс сахналап шықты. Әрқайсысы жеке рөлден алып, балалардың таңданысын арттырды. Оқыған бір бөлікті көзбен көрген бір бөлік. Айтар ойы қойылымның жалпы. Балаларға жаңағы ер жүрек болу, елін жерін қорғау, адамгершілік деген секілді жақсы жағынан жаңағы балаларға тәрбие беру. Қойылымда Кендебайдың бойындағы батырлығы, ер жүректігі, мергендігі көрініс табады. Батыр жігіт бай ауылына барып, көптеген кедергілерден сүрінбей өтіп, айдаһар, арыстан, жез тырнақпен арпалысады. Негізгі идеясы балаларды елін, жерін қорғауға баулу, отан сүйгіштікке тәрбиелеу дейді театр басшысы. Қайырымды ай, мына айдың өзі мырза ай, бұл айдың өзі қайырымдылық айы, сондықтан мына айлардың сұлтаны, сондықтан біз Рамазан айын болғандықтан біз бұл кісілерге қазір тәтті тағам таратып өзіміздің театрымыздың атынан сый-сияпаттар көрсеттік. Театрдағы ең үлкен мереке маусым ашар мен маусым жабар. Бұл әртістер үшін нағыз шығармашылықты қорытып, өз-өзіне есеп беру кезеңі. Биыл да Қуыршақ театры жақсы дүниелермен, қызықты ертегілермен балалардың көңіліне жол тапты. Келесі маусым ашарға әртістер қазақ және орыс тілінде көптеген қойылымдар ұсынбақ. Маржан Жұрабай, Абай Құралбаев, Олжас Байтуов, оңтүстік ақпарат.